шаңырақтың атаулы, атаулы ғалымдары мінекі бүгін расында да бүкіл Алматы қаламыздың әкімі келіп біздің тойымызды, біздің жаңа мінекі Наурыз бенен келген жаңа жылымызды елдің жұрттың қазақ елінің әсіресе атап өтетұғын Наурыз тойына келіп қатынасуының өзін жаңа өздеріңіз айтып кеттіңіздер, өте әдемі айтылды. Оның өзі біздің университетке деген сыйлары, біздің университетпенен қалай санасатындығы және университеттің өзінің биіктігіменен орнын көрсетеді деп ойлаймын. Ал енді ана ретінде сіздерге айтатыным, бүгінгі таңда жан жақтарыңыздың, бүкіл туған туысқандарыңыздың, балаларыңыздың, немерелеріңіздің, шөберелеріңіздің бәріне жақсылық тілеп, әсіресе әрқайсыларыңыз өз орындарыңызден атаның, әкенің, ағаның міндетін жоғары дәрежеде орындап жүрсіздер. Сіздер деген уақытында тек қана балаларыңыз ғана емес, семья ғана емес, отбасы ғана емес, мысалы өздеріңізге біз сияқты аналар да сүйенеміз. Сіздер біздің алдымызда қарайып таудай болып жүрген кезде бізден келешегіміз де, істейтін ісіміз де, ортамызда істелінетін талай түрлі істердің бәрін қопара атқаратынымыз нақты. Сіздерге бүгінгі таңда келесі Наурызға аман есен жетіп, бастарыңыз түгел болып, берекелі болып, мына алдымызда тұрған 4-ші заманның несінде жаңғыру кезеңіндегі істеп атқан істеріңіз өте жоғары дәрежеде, өте көп мөлшерде. Сондықтан әрқайсыларыңызға күш қуат тілеп, амандық тілеп, келесі Наурызға шейін ойларыңыздағы бар міндеттеріңізбен қойған алдыларыңызға қойған өзекті мәселелеріңізді шешіп, соның қызығына бөленулеріңізді тілеймін.